Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен мынадай әдемі браслеттің жасалу жолымен бөлісемін. Мына сырғаның жасалуын келесі видеода көрсетемін. Видеоны жіберіп алмас үшін каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыз. Ал енді бізге қажетті заттар. Мынадай резинка, бисерге немесе моншақтарға арналған. Білегімізге қойып, ұзындығын өлшеп аламыз. Мен 2 қабаттап алдым. Бірінші біз шапочканы өткізіп аламыз резинкадан. Обнимашка деп те атайды оны. Онан соң 2 моншағымыз. Кошачий глаз. Онан кейін рондель. Осы моншақтардың арасына қоятын. Осылай кезектестіріп бәрін тізіп шығамыз. Жақсылап 2-3 рет түйіп алып, моншақтардың арасына кіргізіп жібереміз. Видео ұнаса каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыз.